Астана балет хореографиялық би ұжымы тұңғыш рет әлем атты бір актылы бірегей балет қояды. Астана күні қарсаңында өтетін шараға қазір бишілер қызу дайындалып жатыр. Қойылымның балетмейстері ресейлік Никита Дмитриевский. Балет спектакльді жанның өмірге келуі, оның аспаннан жер бетіне түскеннен кейінгі өмір сүру жолы әсерлі суреттеледі. Әлем бар болғаны өзін өзі танытып үлгермеген болмыс, сырт келбетін қалыптастыруға тырысатын қуат көзі. Қойылым соңында ол сыннан сүрінбей өтіп, сұлулық атаулысы әлем атанады. Біз енді бұрында халық биін биледік, классика биледік. Спектакль енді шынында айтсам, оңай емес, өте қиын болды. Басында дайындықтар қатты жүріп жатыр.